Су тасқынынан зардап шеккен Ақмол облысының тұрғындары жаңа жылға дейін баспаналы болады. Бүгін орталық коммуникациялар қызметінде есеп берген өңірдің әкімі Сергей Кулагин осылай деді. Оның сөзіне қарағанда табиғи апаттан жапа шеккендерге 70 миллион теңге көлемінде көмек көрсетілді. Бұдан бөлек облыс әкімі сапалы білім беру мәселесіне тоқталды. Айтуынша, келер жылы өңірде 7 мектеп пайдалануға беріледі. Сондай-ақ Сергей Кулагин Ақмола облысының өндірістік әлеуеті жыл сайын жақсарып келе жатқандығын атап өтті. Бүгінгі таңда Ақмола облысында алтын өндіру ісі мен құрылыс кірпіштерін шығару 22%, жүк тасымалдау көліктері 40% және подшипниктер шығару 100%, ал оның өндіру әлеуеті 10% артқан. Жылдың соңына дейін тағы 11 нысан іске қосылып, 800 жұмыс орны ашылмақ.